мас әйел жол апатын жасады. Түн ішінде Ленгір-Шымкент тас жолының бойында Hyundai және Volkswagen автокөліктері соғысып қалған. Бұл жол апаты жайында суық хабар полицияның кезекші бөліміне түнгі сағат 21:30 шамасында түседі. Полиция қызметкерлерінің болған оқиға жеріне барғаны анықтағаны Hyundai автокөлігінің жүргізушісі азаматша 1975 жылғы жол ережесін өрескел бұзып, қарсы бағытқа шыққанда және Ford автокөлігімен соқтығысқан. Hyundai көлігін басқарып отырған азаматша мас көрінеді. Volkswagen рөлінде отырған жігіт осылай дейді. Жүргізушінің айтқанын ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің жетекшісі де растады. Полиция қызметкерлерінің анықтағаны Hyundai автокөлігінің жүргізушісі мас халде болған. Жол көлік оқиғасының салдарынан Hyundai-ның рөлінде отырған азаматша жарақат алды. Сол маңдағы адамдар жедел жәрдем дәрігерлеріне хабар берген. Тез арада келген бригада 40 жастағы азаматшаға алғашқы көмек көрсетті. Так, әйел кісі жалпы жағдайы қанағаттанарлық, аты жөні белгісіз, алкогольдік ішімдікте ауыр дәрежеде. Токсикология бөліміне жеткіземіз. Перелом ештеңе жоқ? Жоқ, ондай жаңағыдай жарақаттану, ондай белгілер жоқ ешқандай. Жедел жәрдем бригадасы жәбірленушіні ары қарай токсикология бөліміне алып кетті. Полицейлер анықтағандай, ол азаматша сол күні күйеуімен ұрысып қалған екен, сөйтіп ашуын ішімдіктен алмақ болыпты. Осы жол көлік оқиғасының кінәлі азаматшаның айтуына қарағанда, ол сол күні үй жағдайына байланысты күйеуімен ұрысып қалған, жанжал болған орталарында ол таныстарымен ішімдік ішіп сол рөлге отырған. Тағы бір жол апаты күндізгі сағат 1-лер шамасында Қазыбек би көшесінің бойында орын алды. Осындағы Макаров көшесімен қиылысында Мазда және Нексия көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Нексия Қазыбек би көшесінің бойымен Ғанилияев көшесіне қарай бет алса, Мазда оған қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп, Нексия жолдың қарсы бетіне шығып кетіп, Мазданы келіп соққан. Мен мына жақта келе жатырмын, алдына шығып қалдым. Қандай машина шықты? Встречный полосаға өткізіп, менің жүргізем. Қалай соны? Сізге встречный шықты, да? Ол разворот жасаған ба? Разворот. Не, ол жақтан тұрған келді. Нексия көлігінің жүргізушісі жолдың қарсы бағытынан шыққанын теріске шығармайды. Көзім көрмей қалды дейді ол. Қайдан шыққан? Сіз не? Сізге машина, сіз просто көрмедіңіз ба машинаны? Сіздің қалай денсаулығыңыз? Жақсы ба? Осы соқтығысудың салдарынан Мазданың ішінде отырған екі жас қыз жарақат алды. Оларды оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Әзірше Нексия жүргізушінің жолдың қарсы бетіне не себепті шығып кеткені белгісіз. Ал жергілікті тұрғындар осы маңда жол апаты жиі болады дейді. Канал Янгиче, вход в мечеть, в сторону мечети. Люди ходят молиться, дети ходят в школу, в садик. Там мост уже весь провалился, страшно на него наступать, никому нет дела. Мы обращались, нас никто не слушает. Вы здесь живете, да? Да, вот, на, вот в доме живем. А часто здесь аварии бывают? Аварии часто бывают, куда летят, непонятно. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр. Ал кешкі сағат 7:30 шамасында әрі жол апаты Байтұрсынов және Желтоқсан көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда BMW және Nexia көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, BMW Желтоқсан көшесінің бойымен бұрынғы Қазақстан кинотеатр жағынан келе жатып, Қонаев даңғылына қарай бет алса, Nexia Байтұрсынов көшесінен Төреқұлов көшесі жақтан Баян сұлуға келе жатады. Сөйтіп көшенің қиылысына келгенде соғысып қалады. Қатты соққының салдарынан екі көлікте әжептәуір қирады. Тұмсықтары бұтшыт болып, моторы бөлінді. Абырой болғанда жарақат алған адамдар жоқ секілді. Айта кету керек, бұл уақытта осы көшелердің қиылысындағы бағдаршам жұмыс істеп тұрған. Әзірше қай жүргізушінің жол жүру ережесін бұзғаны белгісіз. Оны полиция қызметкерлері тексеріп жатыр.